Өйткені қуанғанбыз той тізгіні тиді деп сөз білетін адам келді.
Senin koyup sen bulsam degen degen bunuki odan ötken jaman boldu. Kaptatıp mağınasız oyundardı sanalı sözler eken saran boldu. Kaynata men bilettim kayhandadım kelimdi jalan iyik jalan boldu. Şok basman tekedey kop şoşamdadım toylarda kosup koyup baran derdi. Әйтеу қазақтың ұлттық асын беш бармақ деп, ұмытыпсын ұлттық тағам дерді. Әйтеу бір календарда бос күнің жоқ халыққа өте қымбат баған болды. Банктен несие алған қазақ байқұс банк есеп ақшасын саған берді. Арзан адам алдына кеп тұрған жоқ адамы шарлап кеткен ғалам жерді. Түнімен Астанада той басқарып ұшақтан жаңа түскен балан келді. Жалақыға 500 мың теңге алады деп президент айтып жүрген адам келді. Келесі рет келгенше, сақта өте.
отсын ба сонда мына. Мастардың арасында жүргенсің деп сен бауырын қам жеме ол жағына. Намазың бар тек халал той басқарам, сен білмесең білмесің Алла куәр. Құдайдың қалауымен қажатанып кеше ғана жетіп ем арманыма. Тәубеме түскен кезде күнәмді ашпай, сен де бір сәт қарап қой жан жағыңа. Әй, сенің де жетіскенің шамалы ғой. Тағдырдың түстің тарам жолдарына. Екі жыл үйіріңді тастап кетіп, азғындықтың айдалдың арбауына. Жүрсіннің айтысына шықпаймын деп. Ағайынды жағымының таңғалуға. Тәуелсіз Қазақстан сүйеніп біреулердің қолдауына. Нұр Отанға жұмысқа бармадың ба? Тәуелсіз Қазақстанмен құрдас бала тәуелді боп біреуге қалмадың ба? 91-де туылғанның көбі қазір қол емес аяқ сап жүр балда қолғабына. Төреғали павлодарлық шалғыр ұсып салып жүр Дорефима болжаның ба? Сен болсаң жүрсің менен сыймай жүрсің, мен сенің таңбаламын талғамыңа. Әй, осы 91-де туылғандар жаппай жүр ғой қазақтың шалдарына. Сен ренжітіп шалған шал, сен ренжітіп алған шал жаныңда отыр. Ара тұра қарап қой оң жағына. Ағайын Жандарбек шығып кетсін ба? Солай десем нормально ма? Қатесін кеш түсінген көк бөрім ай, Оралда орманымсың, оралыпсың орманыңа. Сенің сол Нұр Отаннан тапқан пайдаң, үйреніпсің ертерек қамдануға. Екі үш айтыс өткізіп ерманыпсыз екі рет алтын домбыра алмадың ба? Жүрсінді сағынғасын келдің дейсің. Ағайының шығып алып алдарына. Айтпақшы алтын домбыра жансаяда саған мәлім Оралдың ол жағыда. Жүрсін емес сенің ішің күйіп отыр алтыныңнан айырылып қалғаныңа. Бұл соны қайтаруға келіп отыр аужеке жақын болма алдануға. Алтынын алады да жоқ болып кетеді пенделікке салынса бармағына. Содан кейін тағы да қарап жүрме төрт саусақтан шығарған бармағына. Састығым жандар бекті болды дәмен.
Әлібек алдында айтпай қоя тұршы халқымның зорға шықтым алдына мен. Сол алтын бәрімізге бәлі болдау құдыне жолдас қылып зорғына мен. Жыл сайын кілең еркен қырқысу шек, болғаннан соң қорқынды соңғы мәрен. Қайдоны жан сай алып дұрыс болды, қыз қуанса қуанар барлық әлем. Әйтпесе сол алтынды саған берсек, сол ақай қолымен тартып қорғылар ем. Дәл қазір Астанада музейде тұр, сол жерде кездесесің ол мұрамен. Алтынды ақ жайықтан қызғанбаймын, маған салса көңілді көл қылар ем. 8-ші наурыздың қарсаңында құшақты жан саяға киім қылар ем. Мәдениет министрі болсам егер, қуантып оралды алтын домбырамен. Жолын әтпен.
Жәнібек жымбидының басып қалған ермей қатып жатқан қарын әппен. Қадиған Чапаевтың ескерткішін самолеттің артына салып әппен. Көркем келсе белшеден батпақ кешкен птица фабриканың зарын әппен. Сөркеңізде бір-екі орындалса жүрейдің тоғыз деген балын әппен. Жақсылықтың барлығы Оралдағам жайықтың елі жүрсін жадырап көп. Жамандықтың барлығы семен кетсін Жандарбектің жанынан әрінекке дайын. Қалмақтан бастап бізді бәрі қырды, сонда да қайсар қазақ беріспе.
қазақстан деп неміс келді. 54-те жер жыртып, өгіз жетті, одан кейін тағы да соғыс көрді. Атанды халық жауы деп қамады, түбімізге жеткені орыс болды. Шешелерім көз жасын жерге төгіп, күйеуін қара жерге тегіс көмді. 86 жылдары тағынау бет, бағымыз ол кезде де теріс келді. Қайрат пен ләззаттарды қанға сатып, кеңес үкімет зомбылық көп істеді. Әйтеуір ғасыр бойы көрген қорлық 91-ге келгенде жеміс берді. Азаттың маңдайына сәуле шашып, қазақтың даласына жеміс келді. Ұлымды хан қылуға патша қылып, ұлы орта кіші жүз тегіс келді. Бабаның арманына жеткен осы бүтін елдің бақытпен бөліскені. Әй, бірақ айтпай десем тағы болмай, қасірет мазалап тұр меніштегі. Бұл күнде намыссыздар бабаларының таулай-таулай арманын тегістеді. Ал ағайын тыңдасаң, мен айтайын, мені бұлай сөйлеуге не күштеді. Мен білетін қазақ түгіл қойдың өзі қозысын тастамаушы еді өрістегі. Қанша қызын қоқысқа сәби тастап, аштық емес тоқтықта тегістеді. Байсақтай интернетте есіріп жүр, сәукеле киген шырын шешініп жүр. Осын ойлап бойыма намыс келді. Бұларды жөнге салар ерлер қайда, тайтұяқ қасқыр мінез барыс белді. Ерлерің сол құлағына сырға сағат тағып, өзіне пір тұтып жүр кәріс берді. Ал елбасым рухани жаңғырсын деп, қазақи дәстүріңе ауыс берді. Жаңғыру сол министрлік мектептерде мүше оғап таратсын деп дәріс берді. Оны бірақ таттаған депутат аз, менің ауылым ошақтан алыс деді. Ал Талаштың ауызы бола алмаса, ел оларға не үшін дауыс берді? Осылай жақпағасын кейістері, тіке тілдің содан ғой тиіскені. Ағайын қатты кетсем кешіріңдер, бәлкім үндемегенім кешпеді. Әй, даламнан ұяламын бабам жатқан, бабамнан ұяламын әй, пейіштегі. Жаңын батады. Бауыржанда, Нұротанда отыр дейсің. Алла жасса ел жағдайын мамырлатады. Бауыржан қайырлыға рахмет, осы айтысты жасатқан бәрін тақап. Мен бәкенді Алматыда алғаш көргім, әңгіме жоқ жырласа жалындатады. Сол бір жылы Жаңгөзек көтеріліп, Бауыржан кетіп еді оны да тап. Енді кеше телефон қарап отсам, Жаңөзенің желінде тағы шатақ. Жастары шыққан екен ереуілге, уайымдап жұмысының жоғын атап. Әй, мен әйтеуір Бауыржанды көрген сайын, Жаңөзенде бір бәле болып жатады. Әй, Жандарбек, менде мұндай өлең боп тұр. Астанам қалайды ғой керемет бір, пантеон орнатады деп естідім. Оны да жоғарғы жақ шегелеп тұр. Елордамыз VIP мола салам дейді. Құны қымбат қабірі терең боп тұр. Жандарбек, менде саған бір сұрақ бар, бұл жерде кімдігімдер жеген боп тұр. Тірін емес өліні уайымдайтын, олардың даналығы неден боп тұр? Көп балалы ата-ана үйдесі жүр, қазір қазақ соларға елеңдеп тұр. Елбасымыз рухани жаңғырсы деп тектілік керектігін көлемдеп тұр. Оралда нөмір 8 бір мектеп бар, нағыз тектіліктерін дәлелдеп тұр. Сол мектепке оқушы сыймағасын директор кабинетін берем деп тұр. Ал сендерде миллиардқа мола салып, өлгендерді костюммен көмендеп тұр. Енді ойлан, Оралма, Астанама қайсы қала рухани төмендеп тұр. Астананың ақыны сен не дейсің? Демеймін, барлық бәле сенен боп тұр. Әй, сен бірақ не десең де естімейді қала
балаңыздың құлағы керең боп тұр. Қабырым алтын болса, о дүниеде қадырын боларына сенем деп тұр. Ал Жандарбек ендеше жауап берші, билетіңіз кімдерге ерем деп тұр. Қазақтың даласында терін төкпей, моладан қандай рахат, әй көрем деп тұр. Thank you.
алсаң, артыңнан құлын ерсін. Оралған, оралдан, оралғанда отбасыңа, аппақ жарың алдыңнан күлімдесін. Арлан мінез ағайын сен даман бол, біргесі еліміздің бүлінбесін. Елбасымыз тыныштықты сақтай берсін, бізге пәле жалалар білінбесін. Жаратқан патшамызға ғұмыр берсін, қабырғалы қазаққа тұғыр берсін. Алтылаштың алдында бәрі еліп, дұшпанға насыртыңнан әй күбірлесін. Бір тоғыз қалғаны он.